Қайырлы күн баршаңызға достар. Сіздерді бүгінгі Рамазан айының алғашқы күнімен құттықтай отыра, сіздерге керемет женттің рецептісімен бөліспекшімін. Өте дәмді болып шығады, әрі өте жылдам дайын болады. Ендеше менімен бірге жасап көріңіздер. Бізге талқан қажет болады. 250 грамм талқанымызды саламыз. Және де қалауыңызша қант салсаңыздар болады. Мен 3 ас қасық қант салдым. Қант пен талқанды жақсылап араластырып аламыз, біркелкі болғанша. Содан соң оның үстінен қойылатылған сүт, яғни сгущенка, 3 ас қасық сгущенкамызды салып, жақсылап араластырамыз. Және де үй температурасындағы еріп тұрған сармай, немесе сармайды ертіп салсаңыздар да болады. Барлығын салып, біркелкі болғанша лопатканың көмегімен жақсылап араластырамыз. Бізде бір-біріне біріккен қоймалжың масса пайда болады. Кешкі ауызашарға бүгін жасап қойдым. Алла қаласа ауыз ашқан соң дәмін көретін боламыз. Дегенмен дәл осы рецепт бойынша мен үнемі жасаймын. Өте керемет болып шығады. Балаларға да өте қатты ұнады. Бізде осындай бір-біріне жабысатын біркелкі масса пайда болған кезде қолымыздың көмегімен кез келген формаларға, дәл осындай формаларға салып қатырсаңыз болады. Немесе қолдарыңыздың көмегімен дөңгелек етіп, құрт тәріздес етіп жасасаңыздар да болады. Менде осындай мұз қатырғыш форма болатын, балаларға алма тәріздес етіп, әдемі болу үшін дәл осылай жасадым. Ал қалған женттерді қолымның көмегімен құрт тәріздес етіп, дөңгелек етіп шықтым. Барлығы біркелкі болса өте әдемі көрінеді. Дәл осылай дөңгелектеп қалған женттерді осылай формаға салып алдым. Енді дайын болған женттерді мұздатқышқа 15-20 минутқа қатырып алсаңыздар болады. Осымен біздің өте оңай әрі дәмді женттеріміз дайын. Сіздер де дәл осы рецепт бойынша жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайтыны сөзсіз, балапандарыма өте қатты ұнайды. Рамазан айындағы ұстаған оразаларыңыз, ниеттеріңіз қабыл болсын. Назарларыңызға үлкен рахмет.